Қайырлы күн қыздар. Маған жиі келетін сұрақтардың бірі сағат 6-дан кейін тамақ ішпесек арықтаймыз ба деген сұрақ. Бұл сұрақты мен жан-жақты қарастырып, зерттеп, сіздерге қарапайым тілмен ашып, осы видеода айтып бергім келіп отыр. Жалпы әр адамның өмір салты, режимі әртүрлі болғаннан кейін барлығына бірдей қағида болмайды. Егер де мұнда ең бастысы жалпы адамның тамақпен, кешкі тамақпен ұйқының ортасында 3-4 сағат болуы. Егер де сіз мысал үшін сағат 9-10-дарда ұйықтайтын болсаңыз, 6-тан кейін тамақ ішпеу сізге келеді. Егер де сіз мысал үшін сағат 12-лерде, 12-лерден кейін ұйықтайтын болсаңыз, бұл қағида сізге жұмыс істемейді. Сіздерге қазір түсінікті болу үшін айтып өтуетін ашып кішкентай. Мысал үшін сіз сағат 6-да тамақ іштіңіз дейік, кешкі тамақта, одан кейін 12-де ұйықтадыңыз. 6 мен сағат 12-дің ортасында 6 сағат өтті. Сіз ұйықтаған кезде 8 сағат ұйықтайсыз. Оған 8-ді қосыңыз, сонда 14 сағат өтіп кетеді арасында. Сіздің ағзаңыз 14 сағат тамақ ішпегеніне 14 сағат болады, жалпы адамның ағзасы көп уақыт аш болса, онда лептин деген гормон бөлінеді. Лептин гормоны біздің ағзамызды қорғау үшін керек. Қарапайым тілмен айтатын болсам, лептин гормоны деген сіз ағзаңызға тамақ ұзақ бармаған кезде ағзаңызда паника, стресс болады, яғни тамақ жоқ, қор жинауым керек, запас керек деген сияқты, ағзаны тірі алып қалуым керек деген сияқты функциялар қосылады да. Сіз не жесеңіз де ол тамақ жаңағы майға барып айналады екен. Сондықтан қыздар, кім салмақ тастағысы келеді, ұзақ уақыт өзінің ағзасын аш ұстамауы керек. Екіншіден, егер де сіз ұзақ уақыт жәнегі 6-да тамақ ішіп 12-де ұйықтайтын болсаңыз, қандай минусы бар айтып жатырмын. Екіншіден, қыздар, біздің ұйықтаған кезде ағзамызда гормоналдық әртүрлі процестер болады екен. Жәнегі қалқанша безімізде гормондар бөлінеді, самотроптық жәнегі гормондар бөлінеді. Сол гормондардың бөлінуіне, сол процестердің барлығына қоректік заттар керек. Және үшіншіден, біз ұйықтаған кезде біздің ағзамызда жаңару процесі болады, өте белсенді болады ол процесс. Сол процестің өзіне де жәнегі қоректік заттар керек екен. Жаңару процесс деген қарапайым тілмен айтатын болсам, ескі жасушалардың жойылып, жаңа жасушалардың түзілу процесі. Егер де ағзамызда қоректік заттар болмаса, ағза өз-өзін жей бастайды екен. Ол дегеніміз бауырдан алады, шектен алады, заттарды қоректік. Сондықтан, егер де жәнегі денсаулықтарыңызға кері әсер тимесін десеңіз, ағза май жинамасын десеңіз, тамақ пен ұйқының ортасында 3-4 сағат уақыттан асырмаңыздар. Енді керісінше процесті көрейік. Егер де сіз мысал үшін тамақ ішіп алдыңыз да, бірден ұйықтауға бардыңыз. Арасында 3-4 сағат өтпесе не болады, соны қарастырайық. Мысал үшін сіз сағат 10-да тамақ іштіңіз, 11-де ұйықтадыңыз дейік. Ондай ол уақытта, мысал үшін ағзаңыз тамақты ішті, оны қорытып үлгерген жоқ, оны энергияға айландырып, қоректік заттарға айландырып үлгерген жоқ. Оны не істейді ағза? Одан кейін сіз ол жәнегі ішкен тамақты жұмсап үлгерген жоқсыз. Ол не істейді? Ол барады да майға айналады, ағзада жиналады. Және де ағзаңызда жәнегі тамақ қорыту процестері болып жатқаннан кейін ағза дұрыс ұйықтай алмайды. Ең басты осы минустары. Сондықтан мұнда нәтижесі мынандайда айтатын. Егер де сіз мұнда маңызды емес, сіз 6-дан кейін тамақ іштіңіз бе, тамақ ішпедіңіз бе, мұнда маңыздысы сіздің кешкі тамағыңыз бен ұйқыңыздың ортасында 3-4 сағат болуы.